Актоо түрмөсүнөн качкан 21 адамдын каңгыйлуу аракети, аларды туткундауга катышкан жоңгерлердин ээрлиги. Мунун баарын келер жылдын башында көрөрменге жол тартатын 6-чы пост фильминен көрө аласыз. Хабар арнасынын тапсырысы менен колго алынган туундунун түшүрүлүм жумуштары жакын күндөрү аякталат. Алтыншы пост бұл шынайы оқиға желісімен түсіріліп жатқан фильм. Картинада 2010 жылы Ақтау түрмесінен қашқан 21 адамның әрекеті түгел суреттеледі. Ондағы бекет жауынгері Ерболдың қайтпас қайсарлығын сомдау Санұржан Сүлейменовке жүктелген. Дайындықтың барысында Ербол ағамыз арнайы Шымкенттен келіп, мен ол ағамен бірнеше күн сөйлесіп, қалай болғанын, ішкі дүниесін түсіну үшін бірнеше күн қасында болған. Халық осы киноны көріп, осындай біздің қаһармандарымыз бар екен деп өз ой санасына сондай ой бір салса, маған мысалы арман жоқ. Түрмеден қашқандардың бірі осы кинодағы басты кейіпкердің сыныптасы болып шығыпты. Міне, ерлік иесі осы тұста аз бөгелсе керек. Өйткені ескі дос пен отан арасында таңдау жасау оңай дүние емес. Екі оттың арасында қалғандай күй кешкен кейіпкер ақыр соңында отанына опасыздық жасамай сол бір сыныптасының соңына түскен. Ал түрмеден қашқандардың қарсылық көрсетіп оқ атуы оқиғаны тіптен шиеленістіреді. Цель о патриотическом воспитании нашей молодежи. Осы фильм арқылы жастарды отанын сүйуге тәрбиелейміз. Туынды достық, міндет, ерлік жайлы баяндайтындығымен және бәрі де шынайы өмірден алынғандығымен құнды. Түсірілім жұмыстарына актерлардан бөлек әскери кеңесшілер, сондай-ақ ұлттық ұланның 2000-ға жуық жауынгері тартылыпты. Фильм алдымен ақпан айында еліміздің барлық кинотеатрларынан көрсетіледі. Кейін экшн жанрындағы 5 сериялы телехикая түрінде хабар арнасынан ұсынылады. Ердәулет Байдулаев, Марат Таубаев, қорытынды жаңалықтар.